Армысыздар құрметті көрермендер, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен әдеттегідей мен Ернар Тайжан және бүгінгі сұхбат алаңында бізбен бірге қонақта Елорда Ақпарат Медиа Холдингінің директоры Олжас Сыдықбек мырза. Олжас мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Ең әуелі осылай уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Енді бүгінгі сұхбатымызға арқау болған тақырып Елорданың 25 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан түрлі байқаулар. Солардың төңірегінде кеңірек тарқатып айтайық. Қатысушылардың саны артады деген сенім бар. Әлі де өтінім қабылдап жатыр деген біздің де білуіміз бар. Енді негізгілерін тоқталып өтейікші. Я бұл астанамыздың биыл 25 жылдығы мерейтойы. Сондықтан осының қарсаңында өткізіп жатқан түрлі шаралар көп. Енді спорттық шаралар, жаңағы концерттік, мәдени, әдеби де басқа да шаралар көп. Соның ішінде бізде мына ішкі саясат басқармасының тікелей ұйымдастыруымен бізде журналистер арасында конкурс жарияланды. Қазір енді біз әңгімеге арқау етейін деп отырған тақырып осы журналистер арасындағы байқау. Бұл 7 номинациядан тұрады бұл байқау. Биыл 25 жылдыққа арнайы ұйымдастырылып жатыр. Үздік жаңағы сараптамалық материалға газетке берілетін бір номинация бар. Сосын үздік телесюжет, телевидение саласындағы біздің әріптестеріміз қатысады бұл байқауға. Сосын үздік радиосюжет, радио қызметкерлеріне арналған бір номинация. Сосын үздік мобилограф биыл жаңадан қосып жатыр. Заман талабына сай. Қазір енді бұл енді біздің өмірімізге енді ғой мобилография деген. Бұрын енді бұл журналистикаға кіре ма, кірмей ма, жаңағыдай бұл байқауларда бұрын соңды болды ма, болмады ма білмеймін, бірақ енді қазір енді адамдарға енді заман ағымына қарай қазір қолданысқа жақсы еніп келе жатқан жаңа сала мобилография, осыған арнайы бір номинация. Сосын үздік фото жаңағы біздің нелеріміз жаңағы фотографтарымыз қатысады. Фоторепортаж. Бұған енді біздің ең мықты қазір фотографтарымыз өтінімдерін тастап жатыр. Қазір қарап отырсақ енді қатты бәсеке болатын сияқты. Сосын және арнайы бір номинация бар. Бұл Астананың 25 жылдығына арналған арнайы номинация. Бұл әлеуметтік желіге арнайы бір номинация қойып отыр. Бұл жерде TikTok, Facebook, Instagram және үздік топтар, пабликтер қатыса алатын бір номинация бар. Міне осындай. Ол жерде не істеу керек? Ол жерде енді Астананың, бұл жердегі негізгі тақырып Астананың дамуы жөніндегі үздік шығарылым, жаңағы эфирден, газеттен, радиодан, жаңағы мобилография сала несінде болсын, пабликтерде болсын материалдарға беріледі. Пост жазу керек па сонда? Пост, иә. Пост. Бұны енді қазылар алқасы қарайды, бұны мазмұнына қарайды, жаңағыдай автордың шеберлігіне, бәріне өзінің критерийлері бойынша қарайды да, сосын бағалайды. Енді бұл жерде енді медиа саласындағы барлық жаңағы сала қамтылған. Иә. Қазіргі таңда енді қанша өтінім келіп түсті? Белсенді ма жұмыс? Енді біз жариялап бастаған уақыттан бастап қазіргі дейінгі енді 100-ге жуық материал бізге келіп түсті. Қазір енді барлық санаттар бойынша ма? Иә, қазір негізінен енді басым бөлігі қазір телевидение жағы алға шығып келе жатыр. Енді өңірлердегі телевидениелерде қатысып жатыр. Бұл жерде тек қана астаналықтар ғана қатысады деген сөз емес. Бұл жерде республиканың бүкіл өңірі, бізде 20 өңір бәріміз қатыса алады. Өйткені біз бүкіл региондарға да бұны жібердік. Енді бұл Астана әкімдігі ұйымдастырып ішкі саясат басқармасы түгел жіберілді. Қазір сол өңірлердің журналистері де қатысып жатыр. Енді Елорда бұл еліміздің жүрегі, бұл біздің бәріміздің астанамыз. Сондықтан Елорданың дамуы жөніндегі материал міндетті түрде Астанада отырып жазу шарт емес. Ол өңірде жүріп те, ауылда жүріп те Астана жайлы материал, ол еркін шығармашылық. Сондықтан бұл жерде бәрі қатыса алады. Әзірге сол өңірлердің де келіп түсіп жатқан материалдардың қарасы жақсы. Енді бүгін 3 күн ғана қалды ғой. Енді біздің көрермендерімізге айтып отырайық, осы 3 күнде сіздің мүмкіндіктеріңіз бар. Өңірден бүгін естіп жатсаңыз, көріп отырсаңыз біздің бағдарламаны, осы жерде байқаудың шарты бәрі жарияланған Астана ішкі саясат басқармасының сайтында, біз Елорда ақпараттың жаңағы Елорда информда сайтында да жалпы жан жаққа әртүрлі топтарға да салынды ақпаратты, сол жерден көре аласыздар. Қандай почтаға, кімге жіберу, байланыс телефондарын бәрі жазылған. Осы 3 күнді пайдаланып жіберіп қалсаңыздар болады. Мүмкін жеңімпаз сіз шығарсыз, сондықтан қатысыңыз байқауға. Жеңімпаз демекші жүлде қорғандай? Жүлде қор бірінші орынға 1 миллион, екінші орынға 500 мың теңге, үшінші орынға 300 мың теңге. Бұл 7 номинация бойынша. Сонда 3 орын алғанда 21 жүлде бар. Сондықтан қомақты қаржыны
ұсыну үшін әділ ғазылар мүшелеріне жүктелетін жүгі ауыр. Бұл тұрғыда бұл қалай естіпсіздер, қалай бағалайсыздер жалпы жаңа аталған әрбір санатты? Бұл жерде басты сұрақ сол сияқты ғой. Иә, бұл жерде енді біз сондықтан бұл жерде бағалау, бұл әкімдік бағаламайды бұны, ұйымдастырушылар бағаламайды бұны, қазылар алқасының құрамы бағалайды жұмыстарды. Бұл жерде елімізге белгілі медиа менеджерлер, журналистер, газеттен, телевидениеден, радиодан елімізге ең танымал, ең мықты журналистер құрамынан жасақталған қазылар алқасы солар бағалайды. Солар кімді лайық деп шешеді, жүлдені солар алады. Әкімдік тек қана солардың жүлдесін жаңа береді. Бағалаушы жаңа қазылар алқасы. Нақты бір критерийлер бар ма? Жаңа Астананың дамуы деп қалдыңыз, иә? Алайда енді әлеуметтік желілерді Астананың дамуынан бөлек, енді оның жаңадай су мәселесі бар, жылу мәселесі бар, бірақ енді осы тұрғыда да кері байланыс көп алған посттар бар. Міне, осы ретте қалай осыны сыни форматтағы мысалы посттарды сіздер бағалайсыздар ма? Бәлкім ол енді қазылар алқасы оны қарайды. Ол егер сондай бір маңызы, жаңа мазмұны ол жаңа сынаған кезде бір тек қана бар мына бір сол жағынан алып қана ұру бағытында ниеті солай емес, кәдімгі әділетті ол дамуын айта отырып мына кемшілігін де мүмкін айтқан материалдар болуы мүмкін ғой. Ол шеберлікке байланысты. Оның қазылар алқасы қалай сараптайды, қалай бағалайды, ол солардың жаңағы шешімімен болатын дүние. Сондықтан бұл жерде барлық жан жақты қаралады. Бұл жерде жаңағы оның мазмұнына қарайды бірінші кезекте. Одан кейін оның жаңағы таралымы, оқылымы, лайк, комментарий, енді кері байланыстар қалай болсын, жан жақты бүкілінен қорытындылап алып келген кезде жалпы несін ортақ несін шығарып сөйтіп бағалайтын болатын. Биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр ма бұл? Бұл енді Астана қаласының әкімдігінің ұйымдастыруы алғаш рет шығар, өйткені биыл 25 жылдыққа ұйымдастырылып жатыр. Бұл енді дәстүрлі емес, 25 жылдыққа биыл бірінші жыл енді мерейтойға орай ұйымдастырылып отқан Астана қаласының ішкі саясат басқармасы ұйымдастырып жатыр бұл жүлдені журналистер арасында. Бұл және енді айта кететін енді 25 жылдыққа тағы да бір конкурс бар. Оны біздің көрермендерімізге ақпарат ретінде айта кетейік. Бұл мына Ел жүрегі Астана деген композиторлар арасында байқау ұйымдастырып жатыр. Оны біздің Елорда ақпарат, біз композиторлар одағымен бірлесе өткізіп жатырмыз. Бұл жерде біз Астананың туралы жазылған үздік әндердің кітабын шығарайық деп жатырмыз. Сол кітапқа енетін әндер, үздік әндер осы кітапқа енеді. Қазір енді көптеген композитор бір 40-тың үстінде қазір шығармалар келіп түсті. Осы конкурсқа арнайы жазылып жатқан шығармалар басымырақ, әлі орындаушы жоқ. Тек қана автор бар, ақыны бар, композитор бар. Нотасын түсіріп бізге сондай жұмыстарды жіберіп жатыр. Бізде қазір композитор одағының құрамындағы композитор одағының төрағасы біздің Серік жан ағамыз бастаған құрамы осы жұмыстарды қазір қарап отыр дәл қазіргі уақытта. Оның жаңағы нотасының дұрыс жазылуы, шығарманың жалпы өзі қандай, өзі қандай, жаңағы тексті қандай, басқа қандай, оны бүкіл құрамдар қарап отыр. Жалпы жақсы бұл конкурста да. Бұл жерде енді ешқандай қаржылай сыйақысы жоқ, тек қана бұл жерде ән жинаққа енеді бұл әндер. Енді орындалған былтыр шыққандар, алдыңғы жылы шығып әндер, бірақ әлі орындаушысын таппаған, әлі жерде сахнада орындалмаған әндер де бұл жұмыс ретінде қабылданып жатыр қазір бізге. Жалпы жақсы шығармалар түсіп жатыр. Медеу Арынбаев ағамыз өзінің бір шығармасын жіберіп жатыр. Жаңағы тағы да Бейбіт Оралұлы бастаған үлкен композиторлар жіберіп жатыр. Серіжан жаңа ағамыз бар. Өзі сосын Шолпан Қорғанбектің шығармалары келіп түсіп жатыр. Жалпы жақсы-жақсы мықты-мықты композиторлардың қазір жұмыстары келіп түсіп жатыр. Кейбіреулері орындатып та жіберіпті. Әнді жазып, мысалға жаңағы Рухия Байдүкенова орындаған бір шығарма келіп түсті, бірақ ол әлі жерге сахнаға шыға қоймаған. Роза Рымбаева апайымыз орындаған бір ән келіп түсіп жатыр. Сондықтан бұның да белсенділігі жоғары қазір жүріп жатыр. Бұйыртса осы қала күнінің қарсаңында бұның да қорытындысын жасаймыз, кітаптың тұсаукесерін жасайтын боламыз. Және тағы бір конкурс жайында айтайын. Біздің конкурстар биыл енді 25 жылдық болған. Бұның бәрін ұйымдастырушы өздеріңіз бе? Бұл жаңағы Ел жүрегі Астананың ұйымдастырушысы біз Елорда ақпарат. Ал жаңағы журналистер арасында байқауды ішкі саясат басқармасы Астана қаласы әкімдігі. Енді мына тағы бір конкурс бұл фотографтар арасында Астана деген конкурс. Бұл таза біздің фотографтарымыз өңірлердегі, Астанадағы кәсіби жаңағы әуесқой кімнің шығармасы енді жақсы шығармалық жаңағыдай үздік фотолар болады. Бұл кітапқа енеді, тағы да бір кітап шығайын деп жатыр. Бұл Астана деген фотоальбом. Фотоальбомға осы үздік жаңағы фотолар енетін болады. Сондықтан біз көрермендерімізге айта кетейік, бұл байқауға да қатысу мүмкіндіктеріңіз бар. Бұған енді әуесқой фотографтар да қатыса береді ғой, иә? Енді мүмкін оның керемет фотосы егер жақсы деп танылса, жаңағы ол жерде де қазылар алқасы жұмыс жасайды. Мықты деп танылған фотолар ол әуесқой ма, кәсіби ма қарамайды, жақсы фото болса ол кітапқа енеді, фотоальбомға. Түсінікті, тамаша. Енді Олжас мырза,
Үш байқауда атап өттіңіз. Бұл енді атқарылып отқан шаралардың тек басы ғана сияқты. Соның енді түптің түбіне келетін болсақ, жалпы бұл байқаулар не береді? Астанаға не береді? Елордамызға не береді? Халыққа не береді деп қойықшы. Жалпы енді мерейтойларда бұған дейін де мысалы қандай да бір той болса, оған арналған бір жыр мүшайрасы өтіп жатады, ақындар айтысы өтіп жатады. Ат жаптырып, бәйгі беріп жатады, балуан күрестіріп жатады деген сияқты жарыстар бұған дейін мерейтойларда өтіп келе жатыр ғой. Енді сол сияқты біздің журналистер арасында неге байқау өткізбеске? Олардың да еңбегі бар ғой. Осы Астананың дамуы жөніндегі әлеуметтік, мәдени, жаңағы экономикалық даму бағытында күні-түні еңбек етіп жатқан журналистердің де еңбегі осындай мерейтойларда ол да бағаланып бір өту керек деген, өтуі бұл заңдылық деп есептейміз. Сондықтан таңнан кешке дейін осы Астана жайлы, Астананың тыныс-тіршілігі жайында еңбек етіп жатқан біздің журналистеріміз көп. Олар да шығармашылық иелері. Сондықтан бұл өте орынды және заңды деп есептейміз. Бұл және қаржылай жаңағы кішкене несі бар жаңағы артында. Бұл еңбектің бағалануы. Әділ бағасын беретін қазылар алқасы жақсы шығарма өзінің жүлдесін алса, біз оған тек қуанамыз. Бұл керек деп ойлаймын мұндай байқаудың журналистер арасында. Сұхбатымызды қорытындылай келе, басты тақырып Астананың дамуы. Осы төңірегінде журналистер, композиторлар және фотографтар қатыса алады, бақтарын сынап көре алады. Және де аталған жаңағыдай байқаулардың күндерін атап өтіңізші нақты. Қай кезге дейін тапсыруға үлгереміз? Бұл журналистер арасында өтіп жатқан байқау, бұл былтырғы 2022 жылдың 1 маусымынан бастап 2023 жылдың 16 маусымына дейінгі аралықта қазақ тілінде және жаңағы орыс тілінде шыққан, эфирден өткен, газетке шыққан, жаңағы әлеуметтік желге шыққан материалдардың бәрі қабылданады. Былтырғы жылдың 22 жылдың 1 маусымынан 23 жылдың 16 маусымына дейінгі аралықтағы материалдар бұл конкурсқа қатысады. Рахмет, Олжас Мырза, уақытта осы сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Қадірменді көрермендер, тағы естеріңізге саламыз. 16 маусымға дейін аталған 3 байқауға қатысып, өтінімдеріңізді тастасаңыздар болады. Басты тақырып Астананың дамуы жайында қызықты-қызықты материалдарыңыз болса, фотоларыңыз болса, не болмаса әндеріңіз болса, аталған конкурстарға қатысуға шақырамыз. Ал әзір сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта қайта жүздескенше.